Армысыздар, құрметті көрермендер, Жетсу арнасында жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы. Табиғатты қорғау мемлекеттік маңыз зор іс. Бұл туралы мемлекет басшысы 5-ші маусым қоршаған ортаны қорғау күніне орай Твиттердегі парақшасында жазды. Бүгін дүниежүзілік қоршаған орта күні. Биыл бұл шара биологиялық алуан түрлілікті сақтауға арналып отыр. Қазақстанда жануарлардың, құстардың, балықтар мен өсімдіктердің ондаған түрі жойылып кету қаупының алдында тұр. Табиғатты қорғау мемлекеттік маңызы зор іс. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. 5-ші маусым экология және қоршаған ортаны қорғау күні. Атаулы мерекеде экология, геология және табиғи ресурстар министрі елдегі табиғат жанашырларын тікелей байланыс арқылы құттықтады. Мағзұм Мырзағалиев Жетісу өңіріндегі үздік мамандарға құрмет грамоталарын жолдапты. Ал облыстық экология департаментінің басшысы белсенді жас экологтарға алғыс хат табыстады. Елдің бас экологы Мағзұм Маратұлынан құрмет грамотасын алғанның бірі Дәурен Бекежанов. Экология саласында 2016 жылдан қызмет етеді. Қалдықтарды қайта өндіру бойынша докторлық диссертацияда қорғапты. Қазірде экологиялық түйткілді мәселелерді зерттеп, зерделеп жүр. Экоамбассадорлардың негізгі қызметі Қазақстанда оның ішінде Алматы облысы бойынша экологиялық мәселелерді көтеру және де департамент экология келіп түскен өтініштер бойынша инспекторлармен бірге барып, бірге жұмыс жасап, олардың жұмысына жақсы болуына ықпал жасау. Экология саласының үздігі атаулы төсбелгімен кәсіби мереке күні Гүлнар Бестібаева марапатталды. Ол 15 жылдан бері қоршаған ортаны қорғауда елеулі үлес қосып жүрген білікті маман. Өзімнің басшыларыма алғыс айтамын, сонымен қатар министрліктерімізге рахметімді алғысымды айтамын. Осы күнге дейін істеген ісімізге, осы қоршаған ортаны Талдықорған, Алматы облысына экологиясына қосқан үлесіміз үшін бағалағандығына. Департаменттің 70% жұмысы деп атқару біздің бөлім атқарылады, соның бәрін ескеріп, елеп, бағалағанына. Я, бұл мекеме қызметкерлері өңірдің экологиялық ахуалын бақылайды, аналитикалық жұмыс жүргізеді. Эко мамандар үшін табиғат тазалығы аса маңызды. Сондықтан олар қоршаған ортаны қорғау күнінде тазалық жұмыстарын жүргізуді жөн көрді. Талдықорған қаласы Еркін ауылдық округінің маңайында сенбілік жұмыстарын жүргізіп жатыр. Міне, біз ауыл шетіндегі бейберекет жатқан қоқыстарды жинастырып, оны жаңа белгіленген жерге апарып өткізуге дайындап жатырмыз. Департамент мамандары дәл осындай тазалық жұмыстарын жылына бірнеше мәрте ұйымдастырады. Таза қала, таза ауыл және таза жағажай сынды арнаулы акциялары да бар. Жалпы бұл аумақтық органда 44 қызметкер бар, оның 27-сі эколог. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Қазан айында коронавирус күшейіп, өлім-жітім көбеюі мүмкін. Біз сол кезеңге дайын болуымыз керек. Еліміздің бас дәрігері Елжан Біртанов осылай деп ескертеді. Қазір ел аумағында індет жұқтыру көрсеткіші 5%-ді көрсетіп тұр. Республикада созылмалы аурудан қайтыс болған 37 науқастан коронавирус табылған. Бірақ олар тәж ауруынан қайтқандардың тізіміне енгізілген жоқ. Қазір тәж ауруын жұқтырған 59 науқастың жағдайы ауыр, тағы 600 адамның жағдайы орташа ауыр деп бағаланып отыр. Коронавирус түрлі әлпетке ие, сондықтан инфекцияның еш белгісі жоқ, жұқтырғандар саны көбейіп кеткен. Бұл мәселе қазір кейбір әлеуметтік жүйелерде қозғалып жатыр. Бір жағынан біз ауру болсақ, біздің немнеге ауруханаларды ұстайды. Симптомдарым жоқ болса, бізді ауру деп санайды. Кейбір халықтар соны түсінбей, азаматтар түсінбей, бізге біраз ақпарат сондай жеткізіп жатыр. Енді дұрыстап түсіну керек, бұл симптомсыз науқас жұқпалы аурумен ауырғаннан кейін басқа да азаматтарға, отбасы мүшелерге, балаларға жұғуы мүмкін. Сонымен әрине өз-өзін изоляцияға, карантинға салу өте маңызды. Елімізде коронавирусқа шалдыққандардың 52% емделіп шыққан, бірақ күзбен бірге келетін түрлі вирустармен коронавирус қайтып келуі мүмкін. Оған тек медицина ғана емес, бизнес өкілдері, тұрғындар да дайын болу керек, деді министр. Қазіргі күні карантиндік орталықтар саны қысқарды. Біз бірінші толқыннан өттік. Қонақ үйлер өз жұмысын қалыпқа келтірді. Бірақ шетелде вирустан көз жұмғандар саны азаймай тұр. Ол бізге де жетуі мүмкін. Сондықтан бүкіл халық, бизнес өкілдері, ел экономикасы күзде болуы ықтимал ауруға дайын болуы керек.
Өкініштісі, карантиндік шаралар жеңілдетілгеннен кейін елімізде жұқтырғандар мен өлім жітім саны артып кеткен. Сонда да халық бейқам жүр. Кейбір азаматтар сенбейді, осындай ауру жоқ, немесе бұл жай ауру. Өкінішке орай бұл жай ауру емес, 48 науқас азаматтарымыз қайтыс болды. Жалпы қосымша 37 науқас басқа аурулардан травма немесе шұғыл ауруларды қайтыс болды, бірақ оларда да коронавирус табылды. Бірақ негізгі коронавирус себебінен қайтыс болған 48 адам. Қазіргі күнде реанимациялық бөлімшілерде науқастар жатыр. Жалпы 24 науқас жасанды вентиляцияда. Себебі бұл өте күрделі пневмония мен ауырған науқастар. Қазір министрлік вирусты анықтайтын тесттер мен қорғаныш киімдерді, бетперделерді көптеп өндіруді пысықтап жатыр. Себебі карантинге бейімделіп өмір сүру ұзаққа созылуы мүмкін. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде әлемде 6 миллион 700 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 393 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 300 мың адамға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтар келесі топтамада. Әлемде ең кішкентай мейрамхана ашылды. Ол Швецияда орналасқан ашық алаңға бір адамға арналған үстел мен орындық қана қойылған. Ал тағамның үш түрі үшін қанша ақша төлеуді өзіңіз шешесіз. Бұл мейрамханада даяшы атымен жоқ, бөгде адамдар да болмайды. Өйткені тамақтанып отырғанда біреу сізді ту сыртыңыздан бақылап тұрғандай күй кешпесін деп дәмхана иесі ойлап тапқан. Персон мен Карлсон бір адамға арналған үстел концепциясын пандемия басталғанда жасай бастаған. Міне осы түскі ас ерекше, әлемде жоқ мейрамхананы ашуға түрткі болған. Мексикада дауыл соңы лай көшкініне ұласты. Елдің оңтүстік батыс жағалауында тропикалық Кристобал дауылы ойран салды. Аймақта қатты желмен бірге нөсерде жауған. Құтқарушылар қауіпті аймақтардан тұрғындарды эвакуациялауда. Айта кетейік, Кристобал биыл аймақта көтерілген үшінші дауыл. Мамандардың хабарлауынша қатты жел елдің шығысына қарай бет алуда. Кейін Мексиканың солтүстігіне дейін жетеді. Ал апта соңында дауыл ақштың Техас пен Луизиана штаттарына басып алуы мүмкін дейді мамандар. Ал Ресейдің Норильск қаласында төтенше жағдай жарияланды. Ондағы жылу электр станциясында апат болып, өзендерге 21 мың тоннадан аса дизел отыны төгілген. Апат 29 мамыр күні 3-ші жылу электр станциясында болған. Бірақ белгі өкілдері бұл туралы тек 2 күн өткен соң ғана бірақ естиді. Өйткені бұл апатты жағдайды жергілікті билік жасырып қалмақ болған. Алайда Ресей президенті жергілікті өкілдер оқиғаны жасырып қалмақ болған үшін қатаң сынғалды. Жалпы сұйық отын екі өзенге төгіліп, судың түсін қою қызғыл түске бояған. Ресейдің бал шаруашылығы федералды агенттігі енді экологияны қалыпқа келтіру үшін ондаған жыл кететінін айтады. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қазгидрометтің мәліметінше, бүгін облыстың кей жерлерінде найзағай жарқылдайды. Батыстан және солтүстік шығыстан соғатын желдің екпіні 15-20 метр секундке жетеді. Ал 6-7 маусымда түнде өңірдің солтүстік шығысында 1-3 градус үсік жүру ықтимал. Қымбатты көрермендер, осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамын.